Некрасов көшесінде жолды кеңейту жұмыстары жүргізілгелі жарық жоқ. Қараңғы түсте жаяуларға да көлік жүргізушілеріне де қиын. Әйтсе де бұл көшеде шамдар жанатын күн алыс емес. Бүгін Ақтөбе қалалық жол құрылысы мердігерлік мекемесінің жұмысшылары көше бойына жарық шамы бар бағаналарды орната бастады. Осы Некрасов көшесінде 74 жарық шамдар болады. Жалпы бұл, яғни жарықтандыру жүйесін жалпы сметалық құны 30 миллион теңген астан соманы құрап отыр. Осы, яғни көше шамдарын орнату жұмыстары 2 апта төңірегінде аяқтау жоспарланды. Шамдармен қатар бұл көшеде суағар жүйесі де ретке келтіріліп жатыр. Осылайша желтоқсанның біріне дейін Некрасов көшесіндегі жөндеу жұмыстары толығымен аяқталады. Жалпы осы Некрасов аумағында 3 километрден астам суағар жүйесі орнату жұмыстары қарастырылған болатын. Қазақстанда бұл аталмыш, яғни Некрасов көшесі күрделі жөндеу жұмыстары бойынша мердігер мекеме Ақтөбе Гордострой жауапкершілігі болып табылады. Естеріңізге салайық, ертең таңғы сағат 7-ден бастап Асау Барақ көшесінде екі жақты қозғалыс жанданады. Бірақ жүргізушілер ескеруі тиіс жайт, Асау Барақ көшесі мен қаланың ескі бөлігінен автовокзалды бет алған көліктерге Әкімжанов көшесі қиылысынан тек оңға бұрылуға рұқсат беріледі. Бұл бағыттағы көліктерге Әкімжанов көшесін кесіп өтуге тыйым салынады. Гүлвира Сейтенова, Марат Ақажанов, Тәулік.